Дауыс беруде қала тұрғындарының белсенділігі сағат сайын артып жатыр. Алматыдағы референдум учаскелерінің бақылаушылары осылай дейді. Мәселен, таңертең арнайы нысандарға келіп, өз таңдауын жасағандардың көпшілігі зейнет жасындағы адамдар болса, түс және түстен кейінгі уақытта орта жастағы азаматтар учаскелерге жиі келген. Жалпы қаладағы референдумның жай жапсарын әріптесі Мадина Оқас бақылаушылардан сұрап білгенде, қазір өзі де тікелей эфирге қосылуға дайын тұр. Мадина, соңғы ақпар қандай? Мадина? Я айолым, таңертеңнен бері дауыс беруде белсенділік танытып жатқан алматылықтардың категориясы 18-39 жас аралығында екен. Олардың ішінде отбасымен келіп топ болып таңдау жасағандарда көп дейді бақылаушылар. Енді жалпы қала аумағында әзірге референдум өткізудің тәртібін бұзған жағдай тіркелген жоқ, бірақ бақылаушылар учаскелердің бірінде бір кабинаға екі адамның бірдей кіріп кеткенін анықтаған. Ал кейіннен мәлім болғандай, бұл азаматтар көру қабілеті бұзылған ерлі-зайыптылар екен. Заң бұзушылықтар, ану айтқанда үлкен заң бұзушылықтар жоқ, шынын айту керек. Себебі келіп жатқан адамдар кейде болады, мысалы, құжаттарын ұмытып кетеді. Немесе өзінің сайлау учаскелерін таба алмай қалады. Міне сондай жағдай нелер болды. Немесе мысалы, бір адам келіп жаңағы сайлау парағын жыртып кетті. Енді ол әрбір адамның өзінің жаңағы таңдауы ғой. Біз ол адамдарды жаңағы оны актілейміз. Ал Ресейден келген бақылаушылар Алматыда есептен шығару талондары бойынша дауыс беру өте жақсы ұйымдастырылған деп отыр. Олар жалпы жұмысты жоғары бағалаған. Осы тұста менің қоса кетуім керек, бүгін Қазақстанға әлемнің 25 елінен 272 делегат келіп, бақылаушы қызметін атқарып отыр. Я считаю, что Қазақстан осы уақыт ішінде әдістемелік жұмысты әбден жетілдіріп алғанына көзім жетті. Сайлау жүйесі орталық және өңірлік сайлау комитеттері дауыс берушілерді ақпараттандырып отыру үшін бар күшін салған. Өздеріңізде көріп тұрғандай, қазір баспасөз орталығының алаңында жұмыс қызу. Біз бір сағатта бірнеше рет брифингке қатысып жатырмыз. Мен біле алған соңғы ақпаратқа сәйкес, қалада қазір дауыс беруге 226938 адам қатысқан. Бұл енді жалпы Алматы тұрғындарының 20.10%. Осы тұста айта кетуім керек, дауыс беруге белсенді түрде қатысқан аудандардың ішінде Әуезов ауданы екен. Мұнда 864 деген көрсеткіш көрсетіліп тұр. Ал одан бөлек 97 адам инватаксидің қызметін пайдаланған екен. Енді аяулым, мен әлі де жаңа деректерді жинақтап, көрерменімізге жеткізіп отыратын болам. Әзірге менде бар осы. Рахмет, бізбен баспасөз орталығынан тікелей эфирге шыққан әріптесім Мадина Оқас болатын.